Құрметті достар, бүгін сіздерге қазақ даласының ұлы перзенті Қаныш Имантайұлы Сәтбаев туралы тың ақпарат деректер айтып беретін боламын. Видеоны аяғына дейін көріңіздер, лайк басыңыздар. Ендеше бастаймыз, кеттік. Бірінші дерек. Ғалымның арқасында Қазақстан жерінде Менделеев кестесіндегі барлық элементтер табылды. Екінші дерек. Қаныш Сәтбаев Ертіс Қарағанды арнасының жобасын жасаған. Жобаның құрылысы 1961 жылы басталып, 1967 жылы аяқталды. Нәтижесінде орталық Қазақстан толығымен сумен қамтамасыз етілді. Кім орталық Қазақстаннан, бізге лайк басыңыздар, Қазақстан коммент жазыңыздар, ғалым ағамызға рахмет айтыңыздар. Төртінші дерек, 1951 жылы Кеңес одағының билігі жазушы Әуезов, Жұмалиев, Исмаилев және композитор Жұбановты ұлтшыл деп айыптаған екен. Қаныш Сәтбаевқа айтылған адамдарды жұмыстан босату туралы бұйрық жасады. Бірақ ол бұйрықтан бас тартып, соның себебінен Қаныш Сәтбаев қатты сынға ұшырады. Қазақ КСТР академиясының президентінің лауазымынан босатылған екен. Міне, өз-өздерін қазақты көтерген азамат. Бесінші дерек. Қаныш Сәтбаев пен Мұхтар Әуезов жақсы дос болған екен. Студент кездерінде бір бөлмеде тұрған екен. Алтыншы дерек. Жалпы алғанда оның әр түрлі салаларда жазған 800-ден астам ғылыми еңбектері бар. Жетінші дерек. 1947 жылы Лондон қаласында Ұлыбританияның премьер-министрі Уинстон Черчиллмен кездескен болатын. Сол кездесуде Қаныш Сәтбаевтан «Барлық қазақтар сіз сияқты батырма» деген сұрағына «Жоқ, мен қазақтардың арасындағы ең кішісімін, менің халқым менен де жоғары» деп жауап қайтарған. Сегізінші дерек, ол қазақ тіліндегі мектептерге арнап алгебра оқулығын жазып шығарған алғашқы адам болған. Тоғызыншы дерек, жер асты минералдарының картасын жасағанда Қаныш Сәтбаев бірнеше ірі кен орындарын белгілеген жоқ. Себебі жақын достарына ол былай дейді. Мен бұл орындарды әдей жасырдым, өйткені ол біздің ұрпақтарымыз үшін қажет деп айтқан екен. 10-ші дерек. Алматыдағы Қазақ КСР ғылым академиясының құрылуына көп күш жұмсап, 1946 жылы оны басқарды. 11-ші дерек. 1935 жылы Жезқазғанды зерттеу кезінде Қаныш Сәтбаев 14-ші ғасырда Әмір Темір қалдырып кеткен жазуы бар тасты тауып алған екен. 12-ші дерек. Ең тұңғыш қазақ академигі. 13-ші дерек. Ұлы ғалым 1964 жылы туберкулез ауруынан көз жұмып Алматыда жерленген екен. Я, құрметті көрермен, Қаныш Сәтбаевтың қазақ халқының ғылыми және мәдениетіне дамытуға қосқан үлесі өте орасан зор. Билік өкілдерінің кедергілеріне және науқастығына қарамастан, Қаныш Сәтбаев Қазақстан тарихындағы ең ірі тұлғалардың бірі бола алды. Сіздерден сұрайтыным, атамыз туралы әр қазақ білу керек. Осы видеоны жіберіңіздер таныстарыңызға, достарыңызға. Барша қазақ халқы осы видеоны көру керек. Қаныштай қазақ халқында азаматтар көп болсын деп осы видеоны аяқтаймын. Сізге лайк басыңыздар.